Баршаңызға сәлем. Бүгін дәмді болып шығатын бананды оладьи жасайтын боламын. Жұп-жұмсақ дәмді болып шығады. Ендеше қажетті заттарымызды түгендеп алайық. Бізге 2 дана банан, қант ұнтағы, қопсытқыш, ұн және де жұмыртқа қажет болады. Ендеше бастаймыз. Ең алдымен бананымызды сыртын тазалап, банандарымызды құрғақ ыдысымызға салып алатын боламыз. Тазаланған банандарымызды блендердің көмегімен езіп алатын боламыз. Егер де блендерлеріңіз болмаса, шанышқының көмегімен езіп алсаңыздар да болады. Жақсылап езіп аламыз, түйіршіктері қалып қоймасын. Мінекей, дәл осындай масса болады. Енді үстіне 2 дана жұмыртқамызды саламыз. Бір шай қасық қант ұнтағы және де бір шай қасық қопсытқышымызды саламыз. Оның үстіне електен өткізілген ұнымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Ұндарыңызды міндетті түрде електен өткізіп салыңыздар. Бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Арасында ұндарымыз қалып қоймауы қажет. Егер блендер болмаса, венчиктің не болмаса қасықтың көмегімен араластырсаңыздар да болады. Енді табамызды плитамызға қойып, дәл видеода көрсетілгендей аздап майлаймыз. Табамыз қызғаннан соң бір үлкен ас қасық бен массамызды салып, дөңгелек пішінге келтіріп аламыз. Мінекей барлығын салып алдық, енді осы беті қызарғанша пісіріп алып, келесі бетіне аударып, екінші беті де қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Мінекей, біздің бананды оладьиіміздің екінші беті де қызарып пісті. Барлық массамызды дәл осылай қайталап пісіріп аламыз.
Мінекей біздің бананды ала дейміз. Дайын болды. Нутелла шоколадын ортасына жақсаңыздар да болады. Әркімнің өз қалауы. Жақпасаңыздар да болады, ұнатпасаңыздар. Өз қалауыңызша салмасын жасасаңыздар болады. Осылай шоколадты жағып, және бір аладдимізді бір-біріне беттестіреміз. Мінекей біздің аладдиларымыз дайын болды. Ортасына шоколад жақпай, дәл осы күйінде қалдырсаңыздар да болады. Біздің бананды өте дәмді жып жұмсақ болып шығатын аладушкиіміз не болмаса панкейки деп аталады. Дайын болды. Баршаңызға ас болсын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Алдағы уақытта тағы видео рецепттер шығатын болады. Сау болыңыздар!